Ассалаумағалейкум, қадірменді Ермұхамед Мәуленнің YouTube арнасының оқырмандары. Мен осы YouTube арнамды Аладоп деп өзгертіп жібердім, өйткені бұрынғы Ермұхамед Мәулен деген YouTube арнам жоғалып кетті, білесіздер. Сондықтан ана YouTube-қа, Google-ға жазған кезде Ермұхамед Мәулен деген кезде басқа парақшаларға берген сұхбаттарым, басқа да жазбалар шығып кетеді деген, сондықтан арнамның атын Аладоп деп қойдым. Өйткені Аладоп деген сайтым бар, білесіздер. Аладоп деген Инста парақша, ВКонтактеде, әлеуметтік желілерде топтар бар. Сондықтан YouTube-ымда аты Аладоп арнасы болсын. Бірақ барлықтарыңыз біле жүріңіздер, бұл арна менің жеке арнам болып саналады. Сондықтан осы атауын өзгерткен арнама бүгін болжам берейін дедім. Кеше Болжамбет деген Telegram арнамда мен болжам бердім. Севилья командасы жеңіске жетеді дедім. Бетисті 2-0 есебімен ұтты. Сары қағаз Бетисте Фора 0-мен алдым. Олар 2-0 есебімен жеңді. 2 сары қағаз алды және бұрыштамаларда 9.5-нан көп болады деген 11-ге жуық бұрыштама болды. Бүгін түнде Испанияның тағы 2 матчы бар. Гранада Хетафе арасындағы кездесу. Бұл ойынға болжам бірден айтайын. Хетафе гол соққыш. Бұл команданың сапында білесіздер. Гол соғатын жігіттер жеткілікті. Біздің баяғы Неманя Максимович те бар. Өте ірі Еурокубокке таласып жүрген команда. Сондықтан менің ойымша Хетафе забьет, яғни гол соғады дегеннің өзінде 1.42 коэффициент беріп тұр букмекерлік кеңселер. Соны алсаңыздар болады. Одан кейін енді Валенсия ойнайды. Түнгі сағат 2-де Левантамен кездеседі. Валенсия өз алаңында міндетті түрде жеңу керек. Бұл командада Еурокубоктерге таласып келе жатқан, сондай қазіргі турнирлік кестеде жоғарғы сатыларда жүрген ұжымның бірі. Сондықтан енді карантиннен кейін шыға салып ойнаған қалай болады екен, енді сәл кішкене жұмбақтау болып тұр. Неше түрлі нәрсе болып кетуі мүмкін әрине. Бірақ енді кеше Севилья карантиннен шыққаннан кейін де өзінің мықты бабында екендігін, жаттығу жасап жүргендігін байқатты. Менде де бір кішігірім ақпараттар бар негізі. Валенсия футбол клубы жаңағы билік жаттығу жасаңдар деп рұқсат бермес бұрын тығылып жаттығу жасаған дейді. Сондықтан енді Валенсия бүгінгі кездесуді жеңетін шығар деген ойдамын. Мінекей осы екеуін қосып экспресс қылсаңыздар, 2.49, 2.50 коэффициентке жуықтайды екен. Өте жақсы, менің ойымша. Ал сары қағаз бұрыштама деген сияқты қосымша статистиканы қосып ірі экспресс жасаймын, оны сол болжамбет деп аталатын өзімнің Telegram арнама салам, міндетті түрде қарай жүріңіздер. Сонымен қатар менің арнама жазыла жүріңіздер, комментарийлеріңізді аямаңыздар, оқырмандардың санын біраз көбейтейік, достарыңызға да тарата жүріңіздер. Сау сәлеметте болыңыздар, достар.